Қазақстан Республикасында тіл саясатын іске асырудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасы негізінде Шымкент қаласы әкімдігінің 2020 жылғы 13 мамырдағы 289 қаулысымен іс-шаралар жоспары бекітілді. 2020 жылы Шымкент қаласы тұрғындарының қазақ, орыс, ағылшын тілдерін меңгеру деңгейін анықтау мақсатында әлеуметтік зерттеу жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде мемлекеттік тілді меңгерген халықтың үлесі 92,8%, орыс тілін меңгерген халықтың үлесі 86,3%, ағылшын тілін меңгерген халықтың үлесі 22,3%-ды құрады. Миллионнан астам тұрғыны бар қалада тіл саясатын жүзеге асыратын Шымкент қалалық тілдерді оқыту әдістемелік орталығы жұмыс істейді. Онда 1997 жылдан бері 25.221 тіл үйренуші курстан өтті. Орталық мемлекеттік органдардың, мекемелердің, кәсіпорындардың қызметкерлеріне, этномәдени орталық өкілдеріне және басқа да қала тұрғындарына ақысыз түрде курстар ұйымдастырады. 2020 жылдың қорытындысы бойынша тіл орталығында жалпы 1172 тіл үйренуші, қазақ тілінен 480, орыс тілінен 137, ағылшын тілінен 458, латын графикасынан 97 адам біліктілігін арттырды. Оның ішінде мемлекеттік қызметшілер саны 230, бюджеттік сала қызметкерлер саны 942, 3 тілді жетік меңгерген жастарды ынталандыру мақсатында 102 шеберлік сағаты, 45 бейнеролик, 21 сұхбат, 5 байқау, 14 онлайн семинар, 52 танымдық сабақ, республикалық 1 онлайн ғылыми практикалық конференция ұйымдастырылып өткізілді. Ағымдағы жылы қаладағы 381 шағын аудан мен көшеге атау беріліп, 353 құрамдас бөлікке атау беру бойынша ұсыныс республикалық ономастика комиссиясына жолданды. Қазақстан Республикасы үкіметінің 2020 жылғы 27 қарашадағы 799 қаулысына сәйкес 1 мәдениет және 2 білім беру мекемесінің атауы бекітілді. Сонымен қатар білім басқармасынан түскен 4 мектепке атау беру және қайта атау бойынша ұсыныстар Шымкент қаласы мәслихатының тұрақты сессиясында мақұлданып, республикалық ономастикалық комиссияның қарауына жолданды. Қала көшелеріндегі маңдайшы және сыртқы көрнекі жарнама мәтіндерін Қазақстан Республикасындағы тіл туралы заңының талаптарына сәйкес ретке келтіру бойынша 337 кәсіпкерге түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Мекемелер мен ұйымдардың 72 жарнама эскизі келісілді. Әдістемелік брошюралар таратылды. Қазақстан Республикасы Мәдениет және спорт министрлігі тіл комитетінің ұйымдастыруымен өткен республикалық шаралардан Шымкент қаласы 6 жүлделі орын иеленді. Үздік сабақ 2020 республикалық байқауына орталықтың оқытушысы Айсұлу Тойшыбекқызы Оспанова қатысып бас жүлде иеленді. Қазақстан Республикасы мемлекеттік тіл тәуелсіздік символы республикалық байқауына орталық тіл үйренушісі Шымкент қаласы номер 3 өрт сөндіру бөлімі бастығының орынбасары Роман Писминский қатысып 1 орын иеленді. 5 қыркүйек Қазақстан халқы тілдері күні аясында тіл таным фест тақырыбында ауқымды шара өткізіледі. Мемлекеттік тілді қолдануға арналған 6 бейнеролик, қазақ әліпбиін латын графикасына көшіру бойынша 6 бейнеблог әзірленіп, жергілікті телеарналар мен әлеуметтік желілерде насихаттау жұмыстары жүргізіледі. Егеменді ел болып жатқан сындарлы кезеңде мемлекетіміздің нышаны ана тілімізді бүкіл тіршілігіміздің түп қазығына айналдыру әрбір ұлтжанды азаматтың басты міндеті.